Бүгін дүниежүзілік теннис күні. Спорт мерекесі Жайық өңірінде де атап өтілді. Оралдағы теннис орталығында жеткіншектерге арналған айшықты шара ұйымдастырылды. Дүниежүзілік теннис күні наурыздың алғашқы дүйсенбісінде тойланады. Мереке олимпиадалық ойында кеңінен танытып, өрендердің спортқа қызығушылығын ояту мақсатында бекітілген. Оралдық Арзу Жоламан ракетканы серік еткелі 3 жыл болған. Жасөспірім осы аралықта біраз белестерді бағындырып үлгерді. Мені теннисқа алып келген әкем. Мен осы теннисқа келгенде осы ойыншыларды көріп, өзім де теннисқа қатысқым келді. Содан бері мен көп жетістіктерге жеттім. Осы Оралдан бірінші, екінші, үшінші орын алып, Астанадан екінші орын алдым. Теннис шапшандық пен қырағылықты талап етет, әрі ұшқыр ой қажет. Олимпиадалық ойын спорт жанкүйерлерінің делебесін қоздырған додаға айналды. Жайық өңірінде де теннис танымал болып келеді. Шаһардағы теннис орталығында бүгінде 300-ден астам жеткіншек жаттығады. Спорттың үш түрінен үлкен теннис және настольный теннис және бадминтон. Бүгін енді көбі біздің қазір өзіміздің үлкен теннистің балдары осында қазір қатысып жатқан осы шараға және бізде қазір 5 тренер жұмыс істейді. Барлығы да сертификаттан өткен, жақсы осы жақында Қазақстан Атырау қаласында Қазақстан чемпионаты соған барып жүлделі орынға ілікті балдарымыз, қыздарымыз. Шара барысында байқаулар мен көңілді сөре ойыны ұйымдастырылды. Мерекелік шараға балғындар ата-аналарымен бірге қатысты.